Атырауда қала көшелерінде жайылып жүрген бір үйір жылқы айыппұл тұрағына қамалды. 13 жылқы мен 3 құлын көлік қозғалысына кедергі келтіріп, көшеде гүлдер мен шөптерді отап тастаған екен. Қала көшелерін кезген үйір жылқының иесі тәртіп сақшылары әкімшілік жазаға тартқан. Тіпті қараусыз қалдырған жануарлар үшін енді айыппұл төлейді. Ал полицейлердің айтуынша, жыл басынан бері қожайынның қараусыз қалған үй жануарлары осымен 3-ші рет тіркеліп тұр. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 505-ші бабымен әкімшілік жауапкершілікке тартылып 45.380 теңге көлемінде айыппұлдар салынып отыр.